Кумата көрермен, ендігі кезек аз сүйде, бүгін бізде қонақта. Енді қонақта деп айтпай қояқ, біздің ұжымның бір мүшесі болып үлгерген Дархан Жетібай. Дархан, қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Тамаша. Біздің ұжымға сіңісіп кеттіңіз ба? Сіңісіп кеттім. Барлығы жақсы ма? Бәрі тамаша. Таңертең нешеде ояндыңыз бұл? Алтыда. Алтыда. Ал бүгін енді таңғы асқа көңіл күйді көтеретін қандай тағам дайындайсыз? Бүгінгі тағам тіске басар рулет дейді ғой қазіргі таңда. Закуска тіске басар. Бұған бізге тауық еті қажет болады. Тіскен тауықтың еті. Және ірімшік, жұмыртқа, және шұжық. Салат. Салат қажет болады. Және чечил. Чечил дейді. Бұл ірімшіктің бір түрі. Тұздалған. Тұздалған түрі. Және майонез қажет болады. Бұны бәрін қазір бірге араластырып, және шұжыққа орайтын боламыз. Бастайық. Бастайық. Так. Мереке күндерін қалай өткіздіңіз? Мереке күндері сол. Тамақ дайындадыңыз ба? Тамақ дайындап, қонақ күтіп. Үйде? Үйде, иә. Қандай құпия болмаса тамақ дайындадыңыз? Сол үйдегі біздің ұлттық тағам ғой. Бізге сарқыт алып келмедіңіз ба? Беш бармақ дегендей, қонақ күтіп біраз. Мысалы, етті әр өңірде әртүрлі дайындайды, мысалы, жілік-жілігімен үйіп дастарханға астаудың үстіне бұлай нанынан бөлек алып келіп жататын өңірлер бар. Болмаса, шұжықтың түр-түрін жасайтын өңірлер бар. Сіздерде қалай жасайды? Бізде бөлек етті әкелмейді. Қамырмен бірге. Қамырмен бірге, асады, и мүшелеп беріледі. Келген қонақтарына, сыйлы қонақтарына арнайы ыңғайлы болсын деп, бір астауға бөлек жіліктерді салып-салып әкелетінін айттым. Ондай да бар негізі, онда ол негізі үлкен тойларда болмаса, негізі ондай да бар. Апылай үйге шақырғанда негізі мүшелеп беріледі. И молғып берілгенде сол жерден кесіп-кесіп қалады. Қазы айналдыр аласы ма? Қазы үлкеншілі айналдыр аласы. Өзінше бір ерекшелікпен? Оның ерекше дымы жоқ, негізі өте женіл жасалады негізі. Тұз, бұрыш? Тұз, бұрыш, чеснок. Сон бәрін бір сұтқаға нетіп қой керек. Үлкен неге жашқаға мариноваться дейді. Сөйтіп сұстын шек қарынға салынады. Күрдісіміз бейді жылып, мелки-мелки қылып жыламыз. Майдалап. Тақ ішкен қажет болады. Сұстын ірімшігімізді чөркадан өткіземіз. Чөркадан өткізіп барып, жұмыртқаны қосып. Майонез қосамыз. Кәдімгідей күні бойы тоқ жүретін іске басар. Іске басар, иә. Қонақ келгенде де, әлде таңертең таңғы асқа ішсе де болады. Осы жеткілікті деп ойлаймын. Иә. Қолмен жұлып тұрса, өте. Бері қарай ана піскен тауықтың етін берсеңіз, мен дәмін көре берейін. Бұл жылай берсеңіз болып, жақсы піскен. Оның үстіне бұл буда піскен, кәдімгідей майға мез, қуырылмаған, ағзаға өте пайдалы, таңертең өсіресе, таңғы асты ішпей шыққан кісілерге өте жақсы. Жұмыртқаны теркадан өткізе саламыз. Үккіштен өткіземіз майдалап. Жұмыртқаны өте жеңіл өткізіледі, мәкеңіз. Өте жеңіл жасалады. Осы қазір біздің жасап жатқан осы құрамы, қазір тіске басардың, барлық тоңазытқышта бар, барлық дастарханда тұратын дүние. Біз жай ғана осыны дұрыстап құрастырып, бір-бірімен үйлестіріп, тез-тез араластырып, ұсына қоюымыз керек қой. Дұрыс айтасыз, соған үйге бар заттар, соны кейбір бізде еміз. Ірімшікті қалай турайсыз? А, онда күштер. Вообще, я кез келген адамға негізі өте ыңғайлы. Балаларға да жақсы, мына шұжықты оны да өтсіз бе? Жоқ, бұны қазір Сақина нетінде. Турап берейін ба? Жоқ, тұраймын, тонкі қылып тұрау керек қазір. А, мен тұраймайды деп тұрсы ба? Мен тұраймайды деп тұрмын шыны керек. Көрейін қазір турап. Мүмкін сізден асып сөйлерім мүмкін.
қалай, формасы қалай болу керек? Круглый болу керек. Круглый? Мынандай кольцо. Домалақ? Домалақ, иә. И өте және тонкий. Осылай ма? Иә, бірақ цельный болу керек та. Так, мен кірсем болады, міне болды. Мына жағын. Дайын болды, мынаны майонез қосып қоямыз. Так, где-то 4 қасықтай саламыз. Менің экспериментім болмай қалды, қараңыздар. Қазір көрсетеміз. Қалай дұрыс тұрау керек екен. Иә, бір жағы қисайып кеткен екен, мына тураған. Иә, болса түзетіп қойдым сізге дайындап. Кішкене тұздап жереміз былай. Не екеніңіз? Рахмет. Мен бүлдірдім бәрін. Ештеңе бітпейді. Так, не екеніңіз? Неге сіз өзіңізге ас үйде көмекші болғанын қалайсыз ба? Сізге көмектесіп бір жағынан турап жүрген адамды. Меніңше сіз барлығын өзіңіз жасағанды дұрыс көремін сонда. Негізі. Бастан айтпайсыз ба енді араласпаңыз дейді маған. Жарайды. Сонда мен қолғабым шешейін. Өзім істегенді ұнатамын. Абылай үлкен қонақтар келіп жатқанда әрине жәрдемдескен дұрыс болады. Не екеніңіз? Ан тұраймыз. Қолға өте ыңғайлы ұстап алу керекпіз. Солақайсыз ба? Мен солақаймын. Ал көрек сіз қалай турайды екенсіз? Негізі мынау кішкене қатып тұрса. Күшті. Міне нағыз аспаздар осылай дөп дөңгелек қылып. Негізі мына жақтан басын қалай басталды, соңы солай біту керек. Солай үйреткен кезінде бізді. Деп бізде тәрбие. Әр нәрсенің өзінің тәртібі бар ғой, жасалатын дүниенің, иә. Бұдан да жіңішке болу керек, кішкене қатыңқырап тұрса, иә? Иә, қатып қатыңқырап тұрса негізі. Қазіргі кухнялар дейді ғой, дамыған ғой бізде. Иә. Көп нелер бар. Слайсер дейді ғой, слайсермен негізі қатырып кішкене кесе. Барлығын турайсыз ба? Тағы бір екеуін тұрайым. Так, тағы біреу. Ойбай. Шеті үзіліп кетті. Ештеңе бітті кішкене. Дайын болуға қанша уақыт қалды? 3-4 минут. 3-4 минут? Иә, 2-3. Олай болса біз мына жерде дайындай берейік. Дәл қазір біздің әріптесіміз дайындаған жаз мезгілінде қыз келіншектер ас үйде белсенді болатын туралы біз үнемі өздеріңізге айтамыз. Бірақ бүгін біздің ас үйдегі белсенді азамат Дархан. Ал дәл қазір жаңа қыз келіншектердің нағыз қай кезде белсенді болатыны ол белгілі жаз мезгілі. Тосап пен дәмдеуіштерді қолдан дайындап қияр қызанақты тұздап жатқан елордалық аспаз мандарин, қарбыз тіпті болгар бұрышынан тосап әзірлеуді біздің тілшімізге үйреткен екен, көрейік. Ал біз мына жерде жұмысымызды аяқтап үлгердік. Енді біреуін орап көрерменге көрсетсек. Не екеніңіз? Мына жерде тұздалған ірімшік таяқшаларынан жаңағы орайды екенбіз қазір ана. Дайырлаған начинканымызды және лист жапырағымызды шұжығымыздың астына саламыз. Және начинканы үстіне салып, былай ғана орай салса болады. Бала кезімізде үйде ет асса, желкесі деп, шашың өседі деп осылай ажыратып жеп отыратын едік. Мынау дәл сондай сияқты болды маған. Не екеніңіз? Былай орай саласыз. Өте әдемі. Мінекей қымбатты көрермен, біздің таңғы түске басарымыз дайын болды. Өте әдемі және де дәмі де сондай жақсы деген ойдамын. Дархан Мырза, келгеніңізге рахмет. Сіздерге рахмет. Тез 4-5 минуттың ішінде осындай денсаулыққа пайдалы түске басар дайындап үлгердік. Бізбен бірге болыңыздар. Келесі кездескенше сізбен. Сау болыңыз. Арнадан алыстамаймыз.